Біз Алтайдан Атырауға, Алатаудан Арқаға дейінгі ұлан-ғайыр атырапты мекендеген бахадүр бабалардың ұрпағымыз. Үстірт пен қарт Каспийдің жағасын Сыр мен Ертістің арасын алып жатқан байтақ даланың заңды мұрагеріміз. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіздік күнімен құттықтауында осылай деді. Бабадан мирас болған қастерлі жерімізді көздің қарашығындай сақтау, тәуелсіздігімізді баянды ету, еліміздің жарқын болашағы үшін қызмет ету бәріміздің асыл борышымыз деді елбасы. Дархан Абдуахит әңгімелейді. Озық 30-дыққа қосылуға талпынған ел тағы бір ердің жасын еңсерді. 30 жылдығына қадам басты. Ата-бабаның ғасырлар бойы аңсаған арманы орындалып, 29 жыл бұрын тәуелсіз мемлекет атанды. Нұрсұлтан Назарбаев әлем картасына Қазақстан атын ойып жаздық деп. Сол сәттен бастап егемен елдің жаңа тарихы басталды. Әр жеңіс, әр бір жетістік тәуелсіздіктің тартуы. Біз елдігіміз бен егемендігімізді нығайтып, шекарамызды бекіттік. Бәсекеге қабілетті нарықтық экономикаға көшіп, мемлекетімізді аяққа нық тұрғыздық. Қазақстан бүгін әлем мойындаған іргелі елге айналды. Еуразия жүрегінде жаңа астанамызды салдық. Еуразия жүрегіндегі Нұрсұлтан шаһары шартарапқа әйгілі. Елмен бірге өркендеген астана Қазақтың абыройын асқақтатты. Тәуелсіздікпен біте қайнасып кеткен ұғымға айналды. Ал татулықпен келісім елдің тұрақтылығы, берекенің бастауы. Елбасы құттықтауында көп ұлтты халқымызды бәсібілік артықшылыққа айналдырдық деді. Тәуелсіздікті алып оны дүйеге паш ету бір бөлек, ал сол тәуелсіздікті сақтап қалу одан да зор міндет. Бұрынғы кеңес одағы құлаған тұста дүниедегі ең үлкен экономикалық дағдарысты артта тастап, қазіргі жаһандық пандемияны да еңсеріп отырмыз. Осы басымызға түскен сынақтар бізді шыңдап, рухымызды күшейтіп, жігерімізді арттырды. Ортақ мақсатқа жұмылуымызға түрткі болды. Тұрақты экономика, тұрақты саясат және тұрақты қоғам. Қазақстан осы үш ұстанымға берік. Осы үштаған түзу жолға бастады. 90 жылдардың тоқырауы, жабылған зауыт фабрикалар, берекесі қашқан ауыл аймақ, құлдыраған сан сала. Мұның бәрі өткен күн, алайда елдің есінде бар көрініс. Өтпелі кезеңнің қиындығы шыңдады. Тәуелсіздік дейтін тәтті ұғым талай сынақтан алып шықты. Талай сынақ табысқа жетеді. Біз Алтайдан Атырауға, Алатаудан Арқаға дейінгі ұлан-ғайыр атырапты мекендеген бахадүр бабалардың ұрпағымыз. Үстірт пен қарт Каспийдің жағасын, Сыр мен Ертістің арасын алып жатқан байтақ даланың заңды мұрагерлеріміз. Бұл ата-бабамыздың бізге берген аманаты. Осыны ешқашан ұмытпауымыз керек. Бабадан мирас болған қастерлі жерімізді сақтау, тәуелсіздігімізді баянды ету, еліміздің жарқын болашағы үшін қызмет ету бәріміздің асыл борышымыз. Осы жылдар ішінде Қазақстан айтарлықтай өсіп өркендеді, айтулы жетістіктерге жетті деді Нұрсұлтан Назарбаев. Тәуелсіз ел былайғы жұртқа татулықтың мекені ғана емес, алты құрлықтағы алыптар санасатын қоңсыластарға қадірлі мемлекет. Счастлив, что именно на долю моего поколения выпала эта честь возродить государственность казахской нации. Благодарен судьбе за этот бесценный дар быть в это сложное время вместе с моим народом, моими друзьями и соратниками. Заложенные основы новой государственности стали фундаментом для строительства сильного, независимого и процветающего Казахстана. Я горжусь тем, что именно мне выпала великая честь возрождения становления страны. Жүріп өткен жол оңай болмады, бірақ өнегеге толы. Өз құттықтауында елбасы халықтың қолдауының арқасында қазіргі Қазақстанды қалыптастырдық деді. Мы прошли тернистый путь, и нашей наградой стала жизнь в благополучном процветающем государстве, где во главу угла поставлены мир, стабильность и наше единство. Спасибо всем вам за вашу безграничную поддержку, высокое доверие, которое вы все эти годы оказывали мне. Они были лучшим стимулом для моей работы на посту первого президента Казахстана. Елдің бірлігі кез келген қиындық теңсереді. Тәуелсіздіктің негізгі құндылығын көздің қарашығындай сақтай білсек, жеңіс жалғаса бермек. Елбасы осыны баса айтты. Біздің бағындырар белесіміз бенен шығар шыңымыз әлі алда. Баршаларыңызды сол мақсаттарға қол жеткізіп, Қазақстанды өркениетті 30 елдің қатарына қосу үшін аянбай қызмет етуге шақырамын. Осынау айтулы мерекеде сіздердің шаңырақтарыңызға шаттық пен береке тілеймін. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын.
Қазақстанымыз мәңгі жасай берсін. Азат ел атану талайға арман. Мұң өліп мұң тірілген қазақ тәуелсіздіктің қадырын білет. Елбасы 30 жылдыққа қадам басқан еліміздің жаңа дәуірі басталды деді. Дархан Абдуахит және Дулат Ентебеков президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.